Таза су айдындары акциясы жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Осы жылы тиісті сала мамандары игі шараны қала іргесіндегі шағалалы су айдынынан бастады. Яғни көл маңындағы қоқысы жиналып, тігілген аулар алынды. Жалпы бүкіл облыс бойынша 4 су қоймасында 72 көлді міне осы акция жүріп атыр. Соның ішінде 361 адам қатынасып атыр облыс бойынша. Соның ішінде 111 көлік. Сондай ақ көл шетіндегі қоқыстар тазартуға еріктілер де белсене қатысты. Олар осы экологиялық акциясында жаңа жоба жүзеге асыруда. Проводим пилотный проект. Бұл біздің пилоттық жоба. Біз осы жиналған қоқыстарды сұрыптаймыз. Яғни өңдеуге келетін қоқыстарды тестерге, ал келмейтіндерді полигонға апарамыз. Ал өңделген қоқыстан түскен қаржыға осы өңірдегі әлеуметтік аз қамтылған отбасыларына көмектесеміз. Көз ашып жұмғанша шағалалы су айдыны балықшылар тіккен аулар мен қоқыстан түгел тазартылды. Енді бұл айдынға алдағы айда 1 миллион шабақ жіберу көзделген. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.